Бүгін біз ұлы даланың рухын, қонақжай халқымыздың салт-дәстүрін паш етуге келдік. Біздің отанымыз Қазақстан, біздің мақтанышымыз, татулығымыз бен бірлігіміз. Мен қазақтың көк аспан астындағы, еркіндіктің жазылған дастандығы, қолымдағы киелі осы домбыра, бабамның үні, ханымның асқақ ақыны, үстімдегі зерлі шапан айбыным, бойымда жатыр менің бар байлығым. Мен қазақпын қызғалдақтай құлпырған, шолпысынан күміске төгілген, үкілі бөрік пәктігімнің белгісі, көйлегімнің етегі желменен өрілген. Қазақтың салты тәрбие басы келі, әрбір қызы ұлтының ары иесі. Біздің халқымызда рухы терең, танымы биік халық. Біздің дініміз хақ ислам, ол бізді мейірімділікке, тазалыққа үндейді. Біздің тіліміз ана сүтімен дарыған қасиетті қазақ тілі. Мемлекеттік тіл біздің мақтанышымыз. Ата салтым ардақты асыл мұрам, қонақ келсе жайлар дастарханым. Үлкенге ізет, кішіге құрмет қылған, мен даланың дархандығын сақтағанмын. Бесік жыры тұсау кесел тіл ашар, әр салтында тәрбие мен тағылым бар. Ана тілім мақтанышым жұмағым, мәңгілікке лаулап жанар шырағым. Бүгін өмір достық